Сәлеметсіз бе? Сіздің назарыңызға келесі қызмет бойынша бейне нұсқаулықты ұсынамыз. Мекен-жай анықтамасын алу. Сіз қызмет алу бетіндесіз. Бірінші кезекте сіз авторлануыңыз керек. Тіркелу кезінде көрсетілген өзіңіздің жеке сәйкестендіру нөміріңізбен пароліңізді енгізіңіз және жүйеге кіру батырмасын басыңыз. Сіз қызмет бетіне жіберілесіз. Енді онлайн қызметке тапсырыс қызғылт батырмасын басыңыз. Қызмет алу кезінде бірінші терезеден сіз өзіңіздің жеке сәйкестендіру нөміріңізді көресіз. Сұранымды жіберу батырмасын басыңыз. Екінші қадам, өзіңіздің электрондық цифрлық қолтаңбаңыздың сақталу орнын таңдаңыз. Егер ол жеке куәлігіңізде жазылса, жеке куәлікті таңдаңыз. Электрондық цифрлық қолтаңба сыртқы құрылғыларда немесе сіздің компьютеріңізде сақталған жағдайда файлды таңдау батырмасын басыңыз және қолтаңбаңыз сақтаулы тұрған буманы ашу жолын көрсетіңіз. Бұдан ары электрондық цифрлық қолтаңба паролін енгіземіз. Экраннан өз электрондық цифрлық қолтаңба деректерін көресіз. Қол қою батырмасын басыңыз. Сұраныс өңделуге жіберілді. Анықтама бірнеше минут ішінде дайын болады. Мәртебеңізді жаңартыңыз. Сіз нәтижені қарау батырмасын көресіз. Оны басыңыз. Алған құжатты басып шығарыңыз және талап етілген орынға тапсырыңыз. Алынған анықтаманы қызметтер алу тарихынан тауып алуға болады. Назарыңызға рахмет. Электрондық үкімет порталының қызметтерін пайдаланасыз деген үміттеміз. Портал жұмысына қатысты кез келген сұрақтар бойынша бізбен әлеуметтік желілерде немесе 1414 және 8800 080 7777 нөмірлері бойынша бірыңғай байланыс орталығына хабарласа аласыз. Қоңырау шалу бүкіл Қазақстан бойынша тегін.